ассалаумағалейкум армысыз құрметті көрермен арнамыздың эфирінде қазспорт алаңы ток шоуы эфир тізгінде мен фархат қаналы және әріптесім ерсін ерік иә yeah, қадірменді көрермен бүгінгі ток шоуымыздың тақырыбы футболдан қазақстан чемпионатының жаңа маусымы биылғы маусым ерекше болмақ біраз өзгерістер бар тың жаңалықтар бар ендеше біз кеңірек бүгінгі ток шоуымызда тарқататын боламыз қазір енді біздің студиямызға арнайы журналистер және футбол мамандары келіп отыр қазақстан футбол лигасының жаңа атау қазақстан футбол лигасының пиар бөлімінің басшысы қазір жалғас азғанбаев жалғас енді өзіңіз қош келдіңіз бірінші кезекте студиямызға кеше ғана жаңа маусымның тұсаукесері өтті өте жақсы өтті енді жаңа маусымнан көрермендер де барлығымыз күтеріміз көп бірінші кезекте енді маусымды біз төрттік финалдан бастадық иә түркияда үм, бірінші рет осындай бейресми турнир өтті төрт команданың қатысуымен Ө, осы жайында айтып өтсеңіз қалай өтті ұйымдастыру қалай болды төрт ә, команданы таңдау қалай өтті жалпы деңгейіне ұйымдастыруына байланысты рахмет үлкен әріптестер шақырғаныңызға ә, барлық әріптестеріме тағы бір мәрте көруге қуаныштымын себебі кеше үлкен айтулы оқиға болды енді өзіңіз айтып кеткендей қазақстан футбол лигасы QFL, қазақстан футбол лиг бұл жаңа атау бұл жаңа атауда көптеген ыы ә, жаңа жобалар бар сіздің сұрағыңызға келетін болсам төрттік турнир бұл жалпы ә, тәуелсіз қазақстан тарихындағы бірінші ә, си, маусым ашар турнир болды коммерциялық турнир болды төрт команданың қатысуымен өтті бұл төрт команда ә, жыл басынан жалпы анталия қаласында өздері оқу жаттығу жиындарын өткізген болатын бұл турнирді ұйымдастырған кезде біз ең біріншіден қатысушы клубтардың ә, соларға ыңғайлы болсын деп мысалы бір қалада қосымша қаражат емес қаражат керек емес басқа қалаға көшуге мысалы ы ә, және де бұл клубтарда өздеріңіз білесіңдер ұлттық құраманың ойыншылары бар алда үлкен ойын күтіп тұр бізді грекия құрамасына қарсы сол дайындық жоғары деңгейде жүрсін деп жақсы ауа райында ә, жақсы стадионда біз түркияға ә, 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 шешім қабылдадық төрт клуб енді ордабасы ел чемпионы тобыл қазақстан кубогының иегері және тағы бір клуб болды әрине ақтөбе клубы ыыы қола жүлдегер сонымен қатар кішкене қызық болсын деп орысша айтқанда интрига бірінші лиганың чемпионы, осы жылғы дебютат елімайды қостық ал астана клубы мен қайрат өздеріңіз білесіздер олар біріккен араб әмірліктерінің әмірлігінде ойындар ғайды. көрсетті сондықтан ә, осы төрт клубты таңдау осылай болды әрине турнир жалпы жақсы деңгейде өтті деп ойлаймын бұл енді бірінші рет болған кішкене ә, ыыы жоғары болды кейбір жерде мүмкін ыыы ұнамайтын нәрселер болған шығар дейді ә, ыыы солай айтсақ болады біздің көрермендерге бұл енді бірінші рет болған соң өзіміз ы осы өзі турнир әрі қарай супер кубок кешегі тұсаукесер үш үлкен іс шара қатар жүрді сондықтан мен өзім ойым жақсы деңгейде өтті деп ойлаймын және ыыы ең бастысы бұндай турнирлер жыл сайын ұйымдастыратын ойымыз бар өзіңіз көрдіңіз ыыы ә, қаражат үлкен болды жүз миллион теңге бұл енді қазақстан кубогында да сондай ыыы мысалы бар иә сол секілді қазақстан кубогында сондай қаражат беріледі жеңімпазға иә yeah, төрт бұл клубтарға мотивация әрине және маусым алдында енді өздерінің ә, бюджетін толықтыру дегендей қызық yeah. болсын деп иәб yeah, маусымның басы болғаннан кейін енді төрттік финалда mm -hmm. кішкене бір командалар әлі жүйелі ойын қалыптаспағанын көрдік бірақ дегенмен төрттік финал бұл формат әрі қарай жалғасса меніңше командалардың дайындығына бір жақсы ә, бір пайдасын беретін сияқты көрінді әрине ол маусымға өзінің тыңғылықты дайындығын одан әрі пысықтау үшін командалардың бір бірімен түсіністігін арттыру үшін жақсы әсер етер еді енді жалғас мырза өзіңіз білесіз әлеуметтік желіде көп талқыланған мәселелердің бірі бұл жаңағы төрттік финалдың кешігіп басталуы түрлі жағдайлар орын алған еді осыған қатысты қазақстан футбол лигасының ресми өкілі ретінде бір түсінік беріп кетсеңіз рахмет үлкен әрине біз төрт ойын өткіздік финалдық ойын бір шамамен отыз минут кешігіп басталды бірінші мәрте ыыы ә жалпы қазспорт телеарнасынан ы ә жалпы, ә жалпы ә біздің көрермендер жанкүйерлерден кешірім сұраймыз бұл техникалық ы ә, сондай ақау болып қалды өзіңіз білесіздер ә жалпы ы ә, түркия мемлекетінің өзінің заңдары бар букмекерлер туралы өздерінің заңдары бар біз әрине түркия ыыы түркия мемлекетімен өте жақсы қарым қатынасымыз соған қарамастан ы әр мемлекеттің заңын сыйлау керекпіз өкінішке орай сол финалдың алдында ә, сондай оқиға болып қалды букмекерлердің атауын ыы көрсетпеу дегендей бірақ ыыы сол тез арада бұл мәселе шешіліп ыыы ең бастысы ойын өткізілді финал өткізілді өзіңіз көрдіңіз қандай тартысты ойын болғандықтан сол букмекерлік мәселелер болғандықтан ойынның кешігуі кешігуіне кешіктіруіне тура келді иә сол мәселе енді төрттік финал бек өзіңіз көрген шығарсыз финалдық бәсекенді, бірақ ө, жартылай финалдың екі ойыны үшінші орын үшін болған матчта ондай кедергі болған жоқ барлық уақытында барлық баннерлер болды жалпы өзіңіздің осы кешігуге байланысты одан бөлек жалпы мына төрттік финалға байланысты өзіңіздің ойыңыз қандай жаңа айтты ғой енді бұл біріншіден менде солай коммерциялық турнир ретінде қабылдадым жаңағы командаларға Маусымға қатысуға не беріледі ғой жарна төлейді yeah. соларға да бір жағынан көмек болды деп есептеймін мм жаңағы алдында жалғыз екеуміз сөйлесіп жатырық ы ордабасының мысалға командасы екі жарысқа қатысып қалталарын әжептәуір қампитып алды деп ойлауға болады енді қазақстандық деңгейде мысалы ол жаң жаңағы ына уинтер кап дегеннен алпыс миллион алды супер тағы 15 миллион алды былайша айтқанда жетпіс миллион теңге алды тобыл да жақсы қаржы тапты ыыы ә, бұл жаңағы мына маусымға маусым алдындағы оқу жаттығу жиындарыдағы қонақ үй іыі ұшақпен ұшу сияқты неге шығындарына бір аз кем болса да көмегі тиеді деп санаймын сондықтан ыыы ә, егер коммерциялық тұрғыда осындай жарыстар ұйымдастырылыпватса ол оған біз қуануымыз керек деп ойлаймын ал егер ол жаңағыдай ешқандай қаржысыз болып жатса оның қажеті жоқ деп санаймын егер бұл енді демеушілердің есебінен ұйымдастырылып отыр ғой енді букмекерлік кеңселердің көмегінің арқасында сондықтан ол жағынан дұрыс деп ал енді жаңағы матчтың енді де меніңше енді қазіргі жаңағы кәсіпқой футбол лигасы ыыы сәл бағамдай алмай қалған сияқты енді кәсіпқой футбол лигасы деген жоқ қой қазір енді жалпы енді осы футбол лигасы ғой енді қазақстан футбол лигасы қазақстан футбол лигасы енді осы ұйымның енді кішкене мына кім жалғас айтқандай жаңағы түркияның заңдарына байланысты енді жартылай финал жақсы өтті ғой жоқ енді жоқ енді олар ыыы ә, енді ол білмейсіз ғой енді ол олардың заңдарын бұзып тұр ол міне жартылай финалда сендер ойнадың енді финалға да сендерге келіп тиіспейміз деген сөз неге тексермеген деген да, сұрақ болды ғой енді бар енді жоқ енді сіз біреуін көрмей қалуы мүмкін ә екеуін көрмей қалу мүмкін үшіншін көру керек еіғо жоқ енді соған совпадать еткен шығар келген шығар енді ол енді әртүрлібізде Құлғандық... еурокубокта ойнайтын клубтар барған елдің заңын біледі мысалы сол жерде біздің ә, клубтардың демеушісі букмекер болса басқа жейде киіп барады букмекер жоқ сол сияқты түркияда футбол ойындарын өткізу алдында осындай заң бар ма екен жалпы деп бір ә, лига тарапынан қызығушылық болды ма болса неге соны алдын ала ескерілмеді және ы уинтер капта болған мәселе кейін суперкубокта да қайталанды суперкубокқа бір бес минут қалған кезде ыы букмекердің атауы өшіріле бастады сол жағын түсіндіріп беріңізші неге алдын ала ескерілмеді рахмет енді бектің сөздеріне қосымша айта кетейін жалпы бірінші төрттік турнир мен суперкубокты салыстырсақ тобыл клубы ордабасы клубы сексен миллион теңгеден өздерінің пайдасына тиді сексен миллион теңге бұл үлкен қор қаражат деп мысалы біз өткен жылмен салыстырдық тек қана супер 40 қырық миллион теңге бөлінетін болса ол демеушілердің арқасында бұл турнирда қосымша біздің лигадан ақша бөлінді және одиникс уинтер кап жаңағы турнирді қоссақ әр клуб сексен миллион табыс өздеріне алып кетті деуге болады ыыы жаңа сіздің сұрағыңызға келетін болсам әлімжан әрине біз барлығын заңдарды қарадық түркияның заңы бойынша ыыы жалпы бұл елде бір ғана мемлекеттік букмекердің жарнамасы рұқсат өзің. берілген біз әрине бұл заңның барлығын қарадық ә, шарттар жүргіздік өздеріңіз айта кеттіңіз бірінші екінші үшінші ойын барлығы ыыы жақсы ретте өтті, өтті бірақ соңғы ойында осындай бізге ұсыныстар ыыыы келіп түсті жарнама болмайды деген мүмкін финал болғандықтан шығар yeah. себебі көп адам қарайтын болды біз трансляция жүргіздік айтпақшы ютубта жүз мыңнан астам қаралым жинады қаз иә да әрине тікелей эфирде көрсетті бұл енді бізге кішкене күтпеген жағдай болды деп айтсақ та болады себебі алдыңғы ойындарды өткіздік бәрі жақсы болды yeah. ал а, Супер суперкубок ойынына келетін болсақ бұл ө, келісім шарт ыыы жалпы келіссөздер жүргізілді бес минут қалғанда емес кішкене бір бір ә, сол күні сондай ұсыныс шықты бірақ ыыы ә, ә, түркия тарапы кішкене түс, ә, түсінушілікпен қарап өзіңіз көрдіңіздер букмекердің жарнамасын толықтай алып тастаған жоқ кейбір жерлерін енді кішкене көрсету солай жасады ал букмекерлерді айтатын болсақ біздің ә, енді серіктестер ғой олардың тарапынан бізге ешқандай арыз түскен жоқ олар да түсінушілікпен ешкім ренжіген жоқ иә әрине олар да түсінушілікпен себебі тарихта бірінші рет біз түркияда екі турнир қатарынан өткіздік енді болып тұрады ондай жағдай болып тұрады әрине иә енді өзіңіз осы өзі өзі тарихи турнирлердің бас қасында жүрдіңіз көрдіңіз ақпарат тараттыңыз көрерменге жалпы супер бойынша қандай ой түйдіңіз қандай көңіл күйде болдыңыз жалпы қандай әсер алдыңыз сол туралы ұнады ма ғой қысқасы иә қысқасы ұнады ма өткен өте керемет турнир негізі суперкубок деген турнир деп айтатындай да бір сондай бір дабыра қылатын да нәрсе емес ол бір матч финал иә финал ол осындай бір матчты негізі мен кеше де айтып жатырмын да сюжеттерімде де бұл түркияда енді жақсы өтті өте тамаша күн райы бәрі арзан бәрі тамаша өз командалар өз сонда жүр бәрі қаншама адамдар келді мен енді тағы да оның үстіне қосымша мынандай ұсыныс айтып кеттім ыы ә, мырзаға ол турнирді келесі жылы әбу даби қаласында өткізу керек со сол жақта болады ғой командаларымыз иәлы болмаса бармаған командаларды сол жаққа шақыру керек одан кейін бір матчты суперкубокты ташкенттегі бн стадионында өткізейік одан кейін Азербайжанда да тура қазір матч өткізуге болады ойнап жатыр иә осындай жерлерге барып ойнау керек ол қазір біз біріншіден қазақстанда өткізсек көптеген алаңның сапасы дұрыс емес қазір көріп отырсыздар қыс минус он бес градус болып тұр далада иә шымкенттің өзінде қар жауып жатыр сондықтан бұл қазақ футболын насихаттау бұл сыртқа апарып көрсету және жаңа табиғи жағдайды есептеу қазір негізі шынын айтқан кезде табиғи шөпті ертең футбол ойнайын деп жатыр ол дұрыс емес кез келген агроном стадионда жұмыс істейтін адам айтады апрельге шейін тиіспеңдер уақыт беріңдер енді әдемі өсіп келе жатқан барады таптап жаттығу жасайды жиырма екі адам шығып алады да шығарады сондықтан менің ұсынысым бойынша бұл жарысты наурыз айының басында шетелде өткізу керек жылы жақта жылы жерде тамаша өте тамаша идея және трансляциясы болады басқасы да болады сол мемлекеттің каналдары көрсетеді кеше түркияның журналистері келді трт деген телеканал көрсетті өте тамаша түркияның футбол мамандары келді біздің елшіліктің адамдары келді сол жерде өмір сүретін жанкүйерлер өмірінде риза болып жүр кешегі анталиядағы студенттер келіп жатыр өмірімізді қазақстанның бір матчын командалардың ойындарын көріп өзіміздің үйде жүргендей болып өте тамаша наурыз мерекесі сияқты болды атмосфера түркияда ма әлбетте сол жақтағы жанкүйер үстіне қамзол киіп ер кісілер шапан киіпәдемі қазақстанда матчтар үйтіп адамдар келме енді наурызда жүргендей болды иә сол түркияда төрттік финалда қатысқан командалардың бірі ақтөбе командасы бізде жалпы қадірменді көрермен біздің студияға бірнеше клубтардың басшылығын клубтың өкілдерін шақырамыз бірақ көбінесе келмей жатады ол жасыратын ештеңе жоқ енді бүгінгі студиямызға ақтөбе футбол командасының басқарма басшысы келіп отыр мына жерденді турнир бойынша азамат ы шайх мырза қалай өтті командаға команда қандай әсер алды бұл турнирден енді жігіттермен сөйлескен шығарсыз біраз мынау көрермендер тарапынан да айтылды мынау жасыл кішкене ақ сызықтар бар екен иә ол анау жаттығуға арналған ол футболшыларға кедергі болмады ма жалпы ақтөбе командасы үшін бұл түркиядағы төрттік турнир қалай өтті қандай әсер алдыңыз өзіңіз енді біздің түркиядағы ойнымыз бойынша мына төрттік турнир бойынша ең бірінші біздің дайындығымыз дайындығымыздың барысында осындай жарыс өтіп осындай турнир өткен біз үшін үлкен керемет ө... мәртебе. мәртебе болды шара болды сол себепті енді осы жарысқа енді өзіміздің дайындық барысындағы деңгейімізді көрдік енді команда қалған үш команданың өзінде бір деңгейі бар өзінің орны бар командалар сол себептен өзіміздің деңгейімізді ойыншыларымыз дайындық барысын баршалық тексеріп иә ойын барысын енді себебі өзіміздің командамыз биыл жетпіс пайызға дейін өзгеріс бар енді бас ға жаттықтырушымыз өзгерді сол себепті командада өзгеріс болғасын жерде осы төрттік турнир біз үшін өте керемет нағыз қажетт турнир болды қажетті турнир болды иә тамаша тамаша енді осы төр ә, турнирден кейін жаңа супер бір қорытындылап кететін ә, Жай, жағдай бол енді жанкүйерлеріміз ә, анталияда тұратын біздің отандастарымыз қандастарымыз бауырларымыз қатысты деп жатырмыз ғой бірақ ол жерде бір түйткілді мәселе де болғаны жасырын емес иә жас, жас, өзіңіз сол ә, ә, финалда болдыңыз матчты көзбен көрдіңіз ә, ә, жалпы сол сәтті бір ә, еске түсіріп пікір білдіріп жіберсеңіз жалпы жанкүйерлердің келуі ол жақтағы болған мәселелер туралы иә ол жерде бір келеңсіз жағдай болды түсінбестіктер ұяттау болды біз енді шетелде жүргеннен кейін енді қазақстанның атынан барып тұрмыз ол жердегі отандастарымыз да біздің елдің атынан жүрген адамдар біздің елдің азаматтары бірақ бір бірімізбен жаңағы төбелесіп жатқанымыз дұрыс болмады негізі не ұйымдастырушылыққа байланысты сұрақтар болды да ол жерде ыыы мысалға ордабасының фанаттары келді ұл енді жаңағы он үшінші сектор дейміз ба анау техас фанс дейді ғой солардың фанаттары он бір адамдай келген он бір адам келді олон бір адамды күліп жатыр да мысалға жанкүйерлер он бір ақ адам барған, барған ба деді да енді он бір адам келді ғой оған Осы рахмет айту керек қой өздерінің әкеліп отыр мысалға олай күлкі қылуға болмайды бірақ он адам келді да атмосфера жасады сол жерде мысалға солай істеуге болатын еді ол он адамды мүмкін басқа трибунаға жа иә yeah, менде сондай сұрақ болды сол yeah. стадионда жаңағы титаник стадионы ғой иә бір ғана трибунаны берді ма жанкүйерлерге әлде басқа жерге отырғызуға болатын ба бір ғана трибунада отырды барлығы содан ә, жаңағы кикілжің шығып кетіп отыр ғой негізі бөлек отырғызға да бөлек отырғанда ол болмас еді оның үстіне ол, ол, ол жерде кішкентай балдар көп болды да ыыы отбасымен келген адамдар сол, кішкене бір қауіпті болды да балдар. бір бір кішкентай балдарға өйткені жас балдар барлығы жанып тұр бір бірімен ерегісіп қалған кезде жаңағы тоқтамай бір біріне қарай қарсы жүгірген кезде ана кішкентай балдарға майып болып қалад ма деген жаңағы yeah, yeah. қауіп болды сол жерде жүрдік барлығымыз енді ажыратуға тырыстық айттық қойыңдар қойыңдар деп негізі ы былайша айтқан кезде жанкүйерлер үлкен төбелестің алдын алды десек болады сол жере араға түсіп араша түсіп одан кейн бәрі жақсыболды ма әйтеуір одан кейін барлығы жақсы болды ыыы анау ыыы ермұхаммед қойыңдар ұят болады дегеннен кейін тоқтап қалды ғой мен қоса кетейін иә бұл ретте әріптестеріме рахмет айтамын жалпы бұл оқиға орын алған кезде арасына түстік өзіміз білесіздер әлімжан жүрді видеоға да түсіп қалдық тіпті өте танымал болып кеттік сол видеодан кейін десек те болады бұл мен мән жайты әрине біз ескереміз енді бұл аыы ә, алдын ала ыыы ә, белгісіз нәрсе болды белгілі дегенде біз білдік ордабасының фанаттары келетін, бірақ тобылдың фанаттары жоқ болды бірақ ойын барысында кейбір мүмкін ыыы ә, анталияда тұратын азаматтарымыз тобылға өздерінің қызығушылығы жанкүйерлік сезімі оянғанын шығар содан кішкене сондай жағдай туындады оны біз қолға дереу дере, қолға алдық деп ойлаймын бірақ ә, тіпті өзіңіз білесіңдер төбелес кезінде тіпті алаңнан қуып шыға алатын да құқық бар негізі ыыы біздің ұйымл бірақ біз ол мәселеге жеткізген жоқпыз себебі тарихи суперкубок кубок кішкене ұяттау болса да ойынды соңына дейін қарасын деп жанкүйерлердің қолдауы сезінсін деп бірақ әрине біз келесі ойындарда тек қана түркияда емес жалпы еліміздегі ойындарда мұның барлығын ескеретін боламыз иә түркияда төрттік финал ә, және суперкубок ә, аяқталды командалардың көбісі оқу жаттығу жиындарын аяқтап енді міне ә, елге оралды ертең бірінші наурызда біздің жаңа чемпионатымыз бірінші тур ойындары өтеді енді ә, осы ретте жаңа маусым алдында кеше керемет бір шара өтті мен барып қатыстым ә, жаңа ң, жаңалықтар то, бір тосын сыйлар да болды биыл қазақстан чемпионаты ерлер ғана емес әйелдер лигасы болады әйелдер кубогы болады және қазақстан кубогынде 1 бір миллион доллар сыйақы тағайындалды жаңа демеушілер енді керемет жаңалықтар бұл жаңа доп таныстырылды ермұхаммед өзіңіз болдыңыз қалай көңілден шықты ма бұған қалай қарайсыз мына өзгеріске қазір кәсіпқой футбол лигасы атауы қазақстан футбол лигасы деп өзгертілді логотип те өзгерді сайт та өзгерді біраз нәрсе өзгерді әрине жаңарып қалды бұл жаңашылдық деген әрқашан қуанатын нәрсе бұрынғы тұрып қалған ескі жүйені төрт бес жыл сайын осылай ауыстырып тұру керек негізі бірақ мынау атауы өте керемет ә, қазақстан футбол лиг ағылшын тілінде де шетелдік азаматтарға да түсінікті қазақшада қазақстан футбол лигасы болып оқыла береді деп аталады одан кейін жаңадан сайт жасаған оның ішінде тек қана бұрынғыдай біз тек ойыншылардың құрамын ғана білуші едік қой қазір статистикалық мәліметтер болады аналитиктер жұмыс істейді статистиканы әр тур сайын жазатын арнайы маман алыпты одан ә, бөлек сол ө, сайттың ішінде көп деген сұхбаттар жаңалықтар фотолар видеолар бәрі болады және әлеуметтік желілер түгел өзгерген биыл ө, сол кюфл қазір енді төрт жүз мыңға жуық оқырманы бар бір миллионға жеткізу деген жоспары бар жаңадан доп келген а, одан бөлек трансляциямен жұмысты күшейтеміз деп отыр біз бұрын енді үш камерамен төрт камерамен қазақстан премьер лигасының ойындарын көруші едік бұл енді аянысыз жағдай жанкүйерлерді аяп кетеміз кейде расын айтуымыз керек сондай нәрсе болмайды жеті камерамен түсіреді және сол ә, видеолардың барлығы сапалы болады керемет режиссерлар жұмыс істей бастайды сапалы кадрлар жұмыс істейді және соны менің естігенім кеше үш мың камерасы иә гарибян ыыы мырза рафаэль ы эдуардұлы гарибян мырза айтып отыр соның барлығы енді үш телеарнадан көрсетіледі Қа спорт арнасы q футбол деген жаңадан осы жуырда бір аптаның ішінде телеарна ашылады одан бөлек тағы да q спорт деген телеарнадан алматыдан жүргізеді ә арнаның болады, әр арнаның өзінің комментаторлары болады әрқайсысы осылай жүргізеді дейді енді біз ы осы сөзді әп әдемі сөзді естідік бірақ енді соны іс жүзінде көргіміз келеді бірінші наурызды күтіп отырмыз дейсіз иә күтіп отырмыз ертең қой иә одан кейінгі келесі бір мәселе биыл алғаш рет лиганың кубогы ұйымдастырылдыиә соған қатысты не ойлайсыз өте тамаша әр лига әр ұйым өзінің кубогын жасаса болады жасамаса да болады өткізсе де болады дегендей оған бір миллион евро көлемінде жарнама жаңағы жарна доллар тауып отырса бұл деген енді масқара нәрсе ғой қазақстанда футболдан осындай лига кубогының жарысына бір миллион доллар ақша ұтыс жариялау деген енді білмеймін мүмкін емес нәрсе деп есептейтінмін өзім бірақ енді мүмкін екенін көріп отырмыз кеше енді ол лигаға 16 алты команда қатысады екен кпл дің он командасы және бірінші лиганың екі үздігі іріктеліп шығады өте тамаша кеше ғана ыыы гуардиоланың бір сөзі есіме түсіп отыр манчестер ситиге келген кезде менің ассистентім болып жүрген адам айтты дейді ол англия кубогы деген керек жоқ ешкімге ойнамаймыз біз оны кішкентай жаңағы он сегіз жиырмадағы балаларды жібере енді қазір оның ақшасы көбейді лига деген жаңағы кубок титулға саналатын болғаннан кейін біз қазір қырылысып Өліп ойнап кеше холанд бес гол тура сол секілді бір миллион евро жүлде қор тұрған кезде ертең ана бірінші лиганың клубтары мен айтайын сізге КПЛ-дің дың біраз командасына бой береді а тістеніп тұрып сондықтан оңай емес мысалға ақтөбе ертең сол лигада ойнайды бірінші лигада ойнайтын ақжайықпен немесе қыранмен арыспен ойнаса мен сұрапыл матч болады деп ойлаймын өз басым да ол кез келген жағдайда сондықтан бұл қазақ футболындағы бір тың серпіліс жаңашылық және оның қандай пайдасы бар екенін айтайын қазақстанда футбол ә, командаларында екінші құрамда отыратын қосалқы құрамда отыратын біздің 18-19 жастағы балаларымыз бар Соларда ойнауы мүмкін аралас құраммен шығады тәжірибе алмаса топтық кезең болғаннан кейін кейбір матчтарда сондай командафтор шығаруға ға? да болады өте тамаша тәжірибе үшін ұлттық құрамаға алынайын деп жүрген балалар үшін де мінекей таптырмас мүмкіндік иә өте керемет осы ретте біз ө, бір жаңалық кішкене көп футбол жанкерлерін түсініксіз болып қалды ол лимитке байланысты иә иә лимитке легионерлерге шектеу жоқ иә енді бұл осындай мына қазақстан футбол лигасының жаңағыдай жасап отырған жағдайы яғни турнирлерді ұйымдастырудағы жаңағы қаражаты бар басқасы бар ойындардың көптігі ол мысалға әр команда бір он бір легионер шақырса бүкіл турнирге он бір сала бермейді ғой сонда бұл дегеніміз ыыы қазақстандық футболшылардың олардан ыыы аз ойын өткізбейтіндігіне тағы бір дәлел ретінде айтуға болады ма бұл жаңа ыыы бастама болып жатыр ғой әзірге білмейміз маусым қорытындысы бойынша талқылауға болады легионерлерге байланысты қабылданған заң дұрыс па бұрыс па деген сияқты оның мысалға теріс жағын да көріп отырмыз иә аслан дарабаев сынды ойыншылар команда таба алмай жүр ұлттық құраманың ойыншысы команда таба алмай жүр бір жағынан аянышты күлкілі иә -күл ал ыыы ә, негізгі ыыы ә, мақсатты бәрібір чемпионатқа қояды ғой ә. негізгі құрам чемпионатта ойнайды ол дұрыс түсінікті ал кубок ойындарында ол біздің футболшыларға мүмкіндік беріледі ол енді екінші құраммен ойнайды деген келтіріп тұрмыз ғым. ал ыыы ә, бірақ енді жаңағы мәселе тағы да келемін ә. ақша тігілгеннен кейін клубтар ә, неғұрлым ары қарай өткен сайын турдан турға ол енді бәрібір ана жақта Қеннен... ә, да мына жақта да негізгі құраммен ойнай беретін сияқты н шамасы жетед ме деген сұрақ маусым барысында көреміз жоқ жаңа дұрыс қой енді ағылшын біз еуропаның чемпионаттарын айтамыз көп ойын англия ә, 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 командалары ж сити сияқты олар жылына елу бес алпыс ойын өткізеді иә бұл жерде бізде бір ғана мәселе бір екі мәселе бар ол бірінші алаңдардың сапасы спорттық инфрақұрылым және де медицина яғни yani, футболшылар жарақат алуы қаупі көбірек сондай кезде жаңағыдай нагрузка көбейген кезде қалай болады ыыы ә, біз олардың жаңа алдын ала аламыз ба емдеу процестері қалай болады ба, бі, көбіне өзіміз білеміз көп футболшылар жарақат алғаннан кейін европаға барып емделеді бізде осы жақтары шытты, қоса ескерілу керек сол мәселелер де шешілу керек деп ойлаймын әйтпесе бұл былай да негізі заманауи футболдың талабы сол да сен елу бес алпыс матч ойнау керексің кәсіпқой футболшы болсаң сен соған дайын болу керексің егер оған дайын емессің ба ол бәсекелестікке сен кәсіпи футболшы бола алмайсың өйткені ерте ме кеш пе бізге келетін тәжірибе деп айтып жатырмын ғой иә жоқ инфрақұрылымға дейін фархат енді мына жерде әлімжаннан сұрағым келіп отыр ыыы легионерлердің лимитіне байланысты өз ойыңызды айтыңызшы қалай қарайсыз осыған мысалға ертең алаңда он бір футболшы жүреді ішінде қазақстандық ойыншы болмайды екі жас... командада да солай болса тек төреші ғана қазақ болады сонда қалай осындай ойынға қалай қарайсыз өзіңіз олжас мырзаның айтқанымен келісемін негізі бір жылдан кейін кемі бір жылдан кейін көруіміз керек бәлкім оның бізге оң он септігі тиіп ұлттық құрамамызда керісінше футболшылар мықтырақ болып кетуі мүмкін кесіп айтуға болмайды дұрыс емес на нақтысын айту өте қиын кесіп айтып жоқ бұл дұрыс емес деп жатқан әріптестеріміз де бар олардың да аргументтерін естіп түсініп отырмын бірақ дәл қазір бұны көрмей жатып біз білмейміз қазақ футболында жылда ереже өзгереді келер жылы бұл бастама қате болды екен деп қайтадан қазақ футболшылары шығу керек деп шектеуді алып тастау мүмкін керісінше шектеу қоюы мүмкін өзгеріп жатады оның барлығын біз осы маусым біткеннен кейін нақты айта аламыз маусым біткеннен кейін yeah, иә бірақ былай енді теорияға салсақ логикаға салсақ дұрыс сияқты себебі чемпионаттары дамыған жерлердің барлығында лимит деген жоқ кез келген елдің ойыншысы келіп ойнай береді болса да лимиттері біздікіндей қатаң емес бірақ енді қазақстанның ә, футболында бұл қалай болатынын көрмей жатып айту маған қиын иәлигонер болмайды ғой мысалға еуросоюзға мүше испанияның футболшысы италияда легионер болып саналмайды ол жақта енді оңайырақ бразилиялық футболшылардың барлығының екінші паспорты бар еінші азаматтығы бар олар еуроодақтың мүшелері ретінде жүб ә, былай ғой ол ше қарапайым бір математика ғой енді өткен жыл жеті легонер болған және бес еуразия ынтымақтастық одақ мүшелері жетіге бесті қоссаң он екі он екі сол so он екі легионерге міне тура сол он екіні беріп отырмыз бірақ армения белоруссия қырғызстан өзбекстан жаңағы ынтымақтастық одақ ойыншылары енді биылдан бастап легионер болып саналады болды сол ғана өзгерді сол ғана өзгерді басқа ештеңе өзгерген жоқ неге мысалға ыыы ә, қазақстанның бір футболшысы мен бауыржан байтана мен қырғызстанның футболшысы қайрат мұсабековтың статусы бірге бірдей болу керек неге ол негізі з қырғызстан футболын бірдейді иә еңбек заңы бойынша ол к мысалы қазақстанда туып өскен осы жерде біз тәрбиелеп өскен баланың статусы са биік болу керек міне сол үшін жасалып отқан нәрсе ол енді тіпті ұм... теңестіріп тастады ғой қазақтың дәрежесі анау камероннан ганадан келген футболшымен бірдей болып жоқ ендіәр футбол клубында міндетті түрде он үш қазақстандық футболшы болу керек кем дегенде тізім бойынша ғой мысалы иақтөбе директоры тұр арамызда сол кісіден сұрайық д қазіргі таңда он бір легионеріміз бар қалғаны өзіміздің жергілікті өзіміздің қазақтың Ө, футбол футболис футболшылар ыыы жергіліктілерден бес ойыншы алдыңыздар иә yeah, 5 ойыншы алдық өзіміздің жергілікті тәрбиеленушілеріміз бар 6 жас өспірім балаларымызды түркияға алып кетіп оны ойыыы былай айтқанда тексеріп тексеріп қарап оған мынандай үлкен деңгейде футболды көрсеттік енді қазақстандық болу керек өздеріңіз көрдіңіз ғой жаңа турнирларда ойын қалай тартысты болды трансферлік маусымда мысалы ақтөбе клубын алайық басқа да клубтар өте ойыншылармен толық жат толықтырылып жатыр өздерінің құрамасын тренер әрине бас бапкер өзі шешеді алаңға қанша қазақстандық азаматты шығарады легионерлерді шығарады бірақ барлығы тартысты болу үшін егер бұл кәсіби футбол болған соң бизнес жағын айтып жатыр футболшы өзінің дәрежесін дәлелдеу керек ойында жалпы алаңға шығып ы егер ол лигионерден мықты ма шығып дәлелдесін бұған дейін лимит болды мысалы кейбір футболистер ыыы мысалы ыыы бұл заявкада бұл ойынның тізімінде бәрібір боламын деген үмітпен отырды иә yeah. қазір енді олай жоқ қазір өзінің ойынын дәлелдегің келе ма өзіңнің тәжірибеңді пожалуйста ыыы ә, шық алаңға өзіңнің дәрежеңді көрсет және қоса кетейін бірінші лигада бізде басымдылық енді біздің қазақ футболшыларына болады ол жөнінде ақпаратты әрине қосымша беретін боламыз. талай мәрте инсайтта жазып қойдым қазақстанның бірінші лигасында мүлде легонер болмайды тамаша жаңағы кпл де алынбай жүрген футболшылар пожалуйста барып ойнаңыздар бірінші лигада бізде он алаң бір алаң он команда бар иә әрқайсысының стадионы бар несі бар мысалға көп команданың өзінің стадионы бар бәрі биікте жатқан жоқ қой шымкентте мысалға ақсу ыыы ә, екібастұздың өзінің стадионы бар кпл дың біраз командасынан стадион жақсы негізі сондай ә, бәсекелестік қой енді қараңыз сіз егер қазақстан ұлттық құрама командасына алынайын деп жүрсіз бі, а, бі, Jasper, ба кандидатсыз ба жас бір жиырма үш жиырма төртке келген футболшысыз кпл дің командасында негізгі құрамға шыға алмайсыз ба онда демек деңгейіңіз төмен деңгейіңіз бірінші лига демек бірінші лигаға барып ойнап күшейіп ойын тәжірибесін алып жиырма жеті гол ұрды ауысып келіп отыр ол жаққа да ілінбесең екінші лига бар міне мысалға рамазан кәрімов деген футболшы бар е. өзі кәдімгі мысал ретінде айтайын мақтаррал астана оны ойнатқан жоқ ойнатпайтыны түсінікті болған тұрды да жан жаққа кетті каспиге барып бір екі ойнап келді ол жерде де бағ ашылмады мақтаралға барды да өткен жылғы бомбардирлердің бірі ашылды енді астана қайтадан жалынып жүріп сол баланы қайтадан алып алды енді ол қайтадан отырып қалмай ма деген сұрақ енді әрине өзіне байланысты сол бәсекелестікке шыдау ә, астана бір шабуыл шалайын деп жатыр ғой енді сонымен бәсекелестік ә. негізі осыны түсініп алуымыз керек та әр әр бапкерге бек нәтиже керек қой жақсы ойнайтын команда керек егер Лигенерден қазақстандық футболшы мықты ойнап тұрса онда ол оны шығарады ғой жоқ шығарады ғой мынандай мәселе ғой жаңағы бірінші лигада ли, э, легионер болмайды ғой ертең кубокта кпл дың мен бірінші лиганың командасы кездессе біреуінде тек қана қазақстандық ойнайды екіншіп қараңыз бұл оқиға болған ғой қазақ футболында міне тараз футбол клубы он бір қазақстандық ойыншымен шығып лигонерге толы жеті лигионері бар команданы үш төрт рет ұтып тастаған ей осының арғы жылы тура сөйтіп ойнады ғой жоқ иә сосын ордабасы сегіз қазақ футболшысымен шыққан кезі бар л жоқ иә жоқ енді айтайын депватқаным легионер бар команда мықты осындай нәрселерге біз маусым барысында куә боламыз екінші бір нәрсе мына соңғы орындар алатын командалардың келесі жылға футболшылармен жаңағы келісімшартты тек қана жылдың соңына дейін ғана жасай алады өйткені егер олар келесі жылы бірінші лигада ойнайтын болса ана легионерлердің бәрінен құтылу керек болады осыған дейін де бір ғана жылға жасалып жүр ғой бек жоқ енді келесі жылы жоқ мүлд... бірінші лигада үш лигонерге рұқсат еткен бұрын енді келесі жылы мүлдем бірінші лигада ойнаса мүлдем болмайды ғой иә енді ол командалар яғни бізде ә, маус маусым бұл нәрселерде жаңағ қарама қайшылықтар болады яғни контрактілер ұзақ мерзімді контрактілер жасауға мүмкіндік берілмейді ни жоқ еі ғой Бұрын болмады кез келген легионерді алған кезде экстренный жан форс мажор деген бөлім бар келісімшарттың ішінде соның ішінде нақты түрде жазалды. егер біздің команда сен ойнайтын сен легионер біз шақырып отқан команда бір премьер лигадан шығып қалатын болса ол катастрофа ретінде саналады форс мажор ретінде саналады да кез келген контракт аннулируется ол футбол бір ыыы ә, клуб біржақты түрде немесе футбол клубының агенті бір жақта тұрды. келісімшарт түзуге правасы бар ондай нәрсені ә, юристер заңгерлер шешедіиә Сосыны... да yeah, доп соглашение бар ғой енді содан кейін жаңағы ә, ә, әділетсіз болмай ма мед? қайрат футбол клубы есіме түсіп кетті қазақстандық футболшылармен ойнап қазақстан кубогын жеңген баяғыа иә иә енді осы жерде жақсы ол ойындардың барлығы жаңағы ә, бірінші лига болсын қазақстан чемпионаты болсын өткізетін стадиондарымыз бізде сол бір стадиондар иә yeah. енді жаңағы бір команда ә, еуропада алпыс елу бес алпыс матч өткізсе бізде де енді ә, соған бір жобалап қалатындай мүмкіндік болып отыр бірақ ә, бір стадионда бірінші лига екінші лига qж лига қыздардың әйелдер -ай -ай лигасы болса да ә, сол бір стадионда ойнайды енді бізде сол инфрақұрылым мәселесі қазір шешілмей тұр ертең жаңағы жеті камерамен тоғыз камерамен түсірсек те бірақ алаңның сапасыздығы ол көрініп тұрады осы ретте енді азамат ақтөбенің стадионы қалай болып жатыр ертең қызылордамен ақтөбенің ойыны бар ол жақтағы алаң қандай екен жалпы наурыз айында матч өткізген қиын стадиондарға қандай баға береміз инфрақұрылымға қандай баға бересіз енді мен өз тарапымнан өз жергілікті стадион туралы айтып кетейін мен басқалар туралы енді қазіргі таңда мен айта алмаймын себебі өзіміз енді ең бірінші алғашқы турларды біз мына жасанды алаңда ойнаймыз себебі мына ауа райының қолайсыздығына байланысты өзіміздің негізгі орталық стадионның былай айтқанда газоны дайын болмайды мхм сол себепті алғашқы екі үш турды Ө, жасанды алаңда ойнаймыз бізде мына одш деген есет батыр алаңы бар сол алаңда ойнаймыз қалған бұйыртса маусымның сәуір айының он бесінен кейін біздің орталық стадион бұйыртса дайын болады сол жерде өзіміздің ә, да, алғашқы мамыр айында ғой мамыр айында емес сәуір айының он бесінен кейін бұйырса дайын болады енді жоспарлап отырмыз жиырмасына дейін ил жиырмасын сол шамада дайындаймыз деп сосын манеж салынады енді қазіргі таңда академия салынып жатыр ә, былай айтқанда қазіргі таңда бітіп қойды енді біздің мына жа, жабынғысы дайын болмай енді ә, бұйыртса мына жылы уақытта дайын болады бұйырса о ол енді оның уақытыаусы мамыр айының жиырма сегізіне жоспарлап отыр аяқтауға иә қазір енді орталық стадионға байланысты қандай атқарылып вжатыр нақты айтып қазіргі таңда енді біз ол жұмыстарды былтыр күзде бастап кеткенбіз енді өзіне керекті агрономдармен жұмыстанып ы былай айтқанда мына консервация дейді ғой полный төбесін бәрін жауып енді ол жерде бізде подогрев бар енді қыздыратын соны бұйыртса мына мамыр наурыз айының онына дейін қосамыз енді өзі асты жылығаннан кейін бәрі еріп бастайды бетіндегі қар да мұз да сол енді ол жерге де нақты мамандар шақырамыз ыыы алматының орталық стадионында мамандары бар жақсы жақсы украиналық иә yeah, украиналық маман сол жерге өзіміздің мына бірінші алғашқы ойынға шейін сол мамандармен бұйырса дайындаймыз енді ә, біз жаңа басында түркия жайлы айттық қой түркияда барып ойнады бүкіл командалар сол жаққа ағылады сол жаққа біраз ақша төлейміз дайындыққа енді мен әріптесім фархат сен де барып қайттың ғой түркияға ол жақтағы алаңдардың сапасы екен бір шолып шыққан шығарсың иә өте тамаша маған супер өткен титаник мардан стадионы көңілінен шықты бірақ енді ә, капитан асхат тағыберген алаңның сапасына қатысты бір өзінің уәжін базынасын айтқан еді қазір сол туралы арнайы бізде бейнематериал бар рұқсат болса сол бейнематериалды тамашалап алайық одан кейін біздің инфрақұрылымдар туралы ә, мәселені әрі қарай санаулы күннен кейін елімізде футболдан 33-ші қазақстан чемпионаты басталады биыл 14 команда аталған турнирдің бас жүлдесін сарапқа салады жаңа маусым басталғанымен қазақ футболының ескі жыры таусылмайды солардың бірі футбол матчтарын өткізетін стадион тапшылығы еліміздің басты спорттық нысаны астана арена маусым басында Далай клубқа пана болар еді дегенмен елордадағы стадион күрделі жөндеуге жабылды осы түсті күні анталияда супер матчы өткен титаник мардан стадионын аралап көрдік сонымен құрмет көрмен, дәл қазір біз анталия қаласында орналасқан титаник мардан стадионына келдік бұл жерде енді 2008 жылы құрылысы басталған дәл спорт кешені қазір анталия спорт командасының қосалқы стадионы, стадионы болып есептеледі теңіз жағасында орналасқан дәл осы стадион екі бірдей алаңнан тұрады екі алаңда да жаттығу жиындарын өткізуге болады қазір біз бір көз жеткізген нәрсе бұл дәл осы жасыл алаңның табиғи төсенішпен жабдықталғаны стадион уефаның халықаралық талаптарына сай келеді бұл жерде бір күнде 7-8 команда жаттығу жиынын өткізеді сондықтан біз айтқан табиғи төсенішке күтім керек стадион арнайы су сорғыш дренажбен жабдықталған сонымен қатар автоматтандырылған су шашатын құрылғы бірнеше жерге шөптің астына жасырылған келесі назар аударатын дүние бұл жанкүйерлер трибунасы дәл қазір титаник мардан стадионында сегіз мыңға жуық жанкүйерді сыйғызуға болады көріп тұрғандарыңыздай алаңның екі жақ бетінде жанкүйерлердің басым көпшілігі отырса ал күнгей бетінде шамамен екі мыңға жуық жанкүйер сияды ал қонақтар қақпасының артында мыңға жуық жанкүйер дәл осы жерде өз командаларына қолдау білдіре алады дәл осы стадионда қазақстан ұлттық құрамасы үш бірдей жолдастық кездесу өткізген еді сонымен қатар біздің отандық клубтар да дәл осы титаник мардан стадионында өзінің оқу жаттығу жиындарын өткізіп жатқан жай бар стадионның күнгей бетінде үлкен электронды табло орналасқан сонымен қатар алаңның төрт бұрышында жарық бағаналары бар бұл қас көз байланғанға дейін матч өткізуге мүмкіндік береді ал мұна титаник мардан стадионының баспасөз мәслихаты өтетін арнайы бөлмесі дәл осы жерде әлемнің үздік деген бапкерлері сонымен қатар ойыншылары өздерінің бұқаралық ақпарат құралдарына деген сұхбаттарын берген болатын жағын баспасөз мәслихаты өтетін жер шамамен 30 адамға шақталған ғаламтормен толық қамтылған дыбыстық құрылғы жөнінен аса мәселе көрмеді сонымен қатар екінші қабатта арнайы орын белгіленген ал қазір құрметті көрермен біз титаник мардан стадионының ә, киім ауыстыру бөлмесіндеміз ойыншылар соңғы рет осы жерде бапкердің тактикалық ақыл кеңес нұсқаулығын тыңдағаннан кейін ә, дәл осы жерден киімдерін алады одан кейін жасыл алаңға беттейді ә, жасыл алаңдағы матчтан соң міндетті түрде осы жерде қайтадан бас қосады қайтадан қалпына келтіру ә, бабына жұмыс жасайды одан кейін ойыншылар барлығы осы жуынатын бөлмеге расында жуынатын бөлмелерді мұнтаздай таза бұны неге айтты десеңіз бұған дейін бақ беттерінде отандық стадиондардың киім ауыстыру және жуынатын бөлмесі талай сын садағына ілінген сондықтан біздің де арнайы зер салып бас сұғуымыздың себебі бар бұл ә, титаник мардан стадионының құрметті қонақтар мен меймандарына арналған арнайы вип аймақ дәл осы жерде белгілі бактерлер әлем футболының жұлдыздары матчты осындай көрініспен тамашалайды сонымен түркия төріндегі супер көрген білгеніміз осы айтпақшы бізде де жаңа стадион бой көтереді шымкентте іргетасы қаланған кешен 2026 мың аяқталмақ тамаша иә қазір енді түркияда бұндай стадиондар көп кішкентай мына оқу жаттығу жиындарын өткізетін енді бізде де стадиондар салынып жатыр Ақырында Шымкентте, мен фархат айтып өткендей қызылордада ыыы ә, салынайын деп жатыр жаңағы астанадағы кішкентай мынау қажымұқан моңайтпасов атындағы стадион жаңарады осыған байланысты ыыы ә, толығымен жалпы қазақстанда стадиондар қашан әр командада жаңа стадион болады жалпы жаңадан салынып жатқан футбол кешендері жайлы қандай ақпарат бар сізде ермұхаммед иә ә, жалпы стадиондарға келетін болсақ қазақстанда тура қазір төрт стадионның құрылысы туралы нақты әңгіме бар және екеуі басталып та кетті өздеріңіз білесіздер шымкент қаласының шет қары аймағында бозарық деген жерде 35 бес адамға лайықталған ультра заманауи стадион Ө, салынады ол туралы шымкент қаласының әкімі ғабит сыздықбеков мырза айтты және құрылысқа бөлінетін қаржы да белгілі және оның ә, арнайы демеушісі де бар ол ірі құрылыс компаниясы отау групп деген ңаы ордабасының да демеушісі одан кейін бұл енді өте тамаша 2026 жылы наурыз айында берілуі керек ә, ашылуы сәуір айында шамамен жоспарланып отыр енді қазір білмейміз ғой енді неше түрлі нәрсе болады құрылыс болғаннан кейін Ә, енді екінші мәселе бұл мына қажымұқан мұңайтпасов стадионды манеж қылып жасау өйткені күн суық екендігі түсінікті бұл жайлы ә, қазақстан футбол федерациясының президенті әділет назарбайұлы бәрменқұлов арнайы әкіммен кездесіп астана қаласына осындай стадион керек екенін айтып тіпті жобасына шейін жасатып дайындап берді енді астана қаласының әкімдігі соның құрылысына кірісіп жатыр өте тамаша шешім біздің ойымызша енді мына жерде қосымша айтып кететін бізд өз тарапымыздан да бізде ақтөбеде білесіздер футболға деген сұраныс қызығушылық өте көп іыы былтырғы маусымда орталық стадионға біздемн қазіргі билетіміз онлайн болып кетті ғой сол кезде қырық жеті мың астанамен тапсырыс берген сұраныс ордабасыға елу алты мың адам сұраныс берді сол себепті сол осындай сұраныстар болғасын жерде қазіргі таңда біздің өңір басшылығы өз тарапынан ә, жұмыстанып жатырмыз hmm. жаңа стадион салуға жерін белгілеп қойдық негізі керек ақт иә yeah, әрине, әрине. бірден бір керек өзіміздің жергілікті жанкүйерлеріміз фанаттарымыздың сұраныстары түсінікті жаңа жалғас айтып кеттіңіз енді ұлттық құраманың мүшелеріне тамаша тама мүмкіндік болып тұр ойын көбейеді деген сияқты енді азамат сіздің командаңызда қазір ұлттық құраманың екінші командасы деп маусымның басында мамандар пікір білдірген еді соңғы кездесулерде көрдік ұлттық құраманың мүшелері игорь Шацкий, арман кеңесов рамазан оразов жарақат алып қалды солардың қазіргі жағдайы қандай жалпы емдеу шаралары қалай жүріп жатыр қазіргі таңда енді жарақатынан енді толықтай айықты бұл игорь Шацкий. енді енді арманның қазір жағдайы ондай ауыр емес дегенмен де ұлттық құраманың ойынына шейін бұйырса айығу керек енді қалған ойыншыларымыз енді өзіңіз айтып кеткендей ұлттық құраманың ойыншылары енді сақадай сай қазіргі о оразовтың да травмасы ол жалпы командамен жаттығу жүргізіп жатыр қазір ө тамаша сосын бір қуанышты жаңалық бар деп ойлаймын ақтөбеде әділхан танжарықов ұлттық құрамаға шақырту алдыдің өйткені енді бізде жаңаы нұралы әліп бірінші матчқа қатыса алмайды грекиямен сондықтан әділханның ұлттық құрамадағы мына ресми матчтағы алғашқы ойынын өткізіп қалуға мүмкіндігі бар тамаша енді біз бүгінгі ток шоуымызда ә, стадион төрттік финал төрттік турнир одан супер кубок жаңағы жаңа өзгерісті де айттық қазақстан футбол лигасы енді жаңа ғана бір жаңалық шықты фархат өзің де оқыған ол 14 төрт команданың ішінде бір команда чемпионатқа бір күн қалғанда қатыспайтындығы туралы ақпарат ол ақсу командасы осы жайында толық ақпаратты нақты ақпаратты қазір ыыы қазақстан футбол лигасының пиар басшысынан сұрайық жалғас рахмет үлкен әрине бұл ақпарат бізге келіп түсті өздеріңіз білесіздер бұған дейін мақтарал командасы қатыспайтын болды бірақ біздің лигамыздың жалпы ұстанымы болған 14 клуб ретінде бұл лиганың қатысушыларын сақтау спорттық қағидаттарды ұстана отыра барлық клубтарға жіберілген арнайы ресми хаттар лицензиялау Ө, лицензиялауды өткізу туралы ы соның ішінде Ө, жалпы бүкіл лицензияны өткен ақсу клубы болатын тіпті бұл клубқа бірінші Ө, сәуірге дейін де осы құжаттарды толықтыру барлық мүмкіндік берілген бірақ жаңағыдай ақпарат енді келіп түсіп отыр біз ыыы ә, дәл қазір алатын болсақ клубтан толық ақпаратты күтіп отырмыз жалпы клуб әрі қарай қатыса ма ә, премьер лига ойындарына қатыспай ма әрине ол жаңалықтан кейін ы клубтың шешімінен кейін әрине біз өзіміздің шешімімізді қабылдайтын боламыз жақсы енді ғанда. жақсы жаңалық күтеміз фархат енді біз бір сағаттай талқыладық бір, бір сағатты эфир өткіздік Ү -ү әр қонақ өз ойын айтып өтті енді сіздерге үлкен рахмет студияға келіп ә, жаңа маусымға байланысты өз пікірлеріңізді білдіргендеріңізге енді барлығымыздың үмітіміз сол қазақ футболының қазақстан лигасының көтерілгені ә, жақсы өзгерістер болғаны осындай әдемі бір көңіл күйдек эфирімізді де енді аяқтаймыз иә ендеше құрметті көрермен бізге берілген уақыт осымен аяқталды қонақтарға алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге алғысымызды білдіреміз жеңісті күндерде жүздескенше аман сау болыңыздар E <music>